Елimiz тәуелсіздігін алғалы егемен мемлекетіміздің көк байрағы желбіреп, болашаққа нық қадам басып келеді. Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың салиқалы саясаты мемлекетімізді әрдайым биік белестерге бастап, жетістіктерге жетелегені баршамыздың көзіміз жеткен шындық. Елбасының жетекшілік етуімен еліміздің әлеуетінің өсуіне бағытталған игі бастамалар мен уақыт талабына сай жаңашыл реформалар жүзеге асырылды. Ауқымды стратегиялық бағдарламалар қабылданды. Бұл құжаттардың аясында маңызы зор сан түрлі саланың қарқынды түрде ілгерілеуіне қажетті жұмыстар атқарылды. Қуатты Қазақстан дегеніміз бұл ең әуелі өңірлердің қуаттылығы болып саналады. Елдің болашағы, келешегі зор салалардың дамуыменен байланысты. Бұл үшін алдымен жаңа зауыттар көп салынып, жаңа жұмыс орындары ашылып, әлеуметтік инфрақұрылым қарқынды дамуы қажет. Мемлекет өз азаматтарының сондай қуатты өңірлерге қоныс аударуына көмек қолын тигізуі тиіс. Үкімет елді мекендер шоғырын агломерация деп аталатын дамыту жөнінде бағдарлама қабылдауы тиіс. Тұңғыш президентіміз мемлекетіміздің іргесін нығайтуға арналған, халқымызды жарқын болашаққа бастайтын аса ұтымды шешімдер қабылдап, батыл қадамдар жасады. Солардың бірі тәуелсіздіктің алғашқы жылдары Қазақстанның алыс жақын шетелдермен өзара қарым-қатынаста бейбітшілік басты байлық дегенді ұстаным еткен ел екенін айқындаған ядролық арсеналдан ерікті түрде бас тарту туралы байлам. Елбасы қазақ халқының мәдени құндылықтарын дәріптеуге, тарихымызды тереңнен зерделеуге көп көңіл бөлді. Біз өз тарихымызды өзгелер тұрмақ өзімізге де толық таныта алмай келе жатқан халықпыз әлі күнге дейін. Сондықтан мен айтам, биылғы ең болмаса студенттерімізді пайдаланып, осы қазақтың кең даласындағы әр ауылдың үстіндегі төбешік неге солай деп аталды? Мына ағып жатқан кішкентай өзеннің аты неге осылай? Осы жердегі әлгі еске түсіп жүрген батырлар, ата-бабаның аты неге, неліктен аталған, қандай ерлік жасады? Осы елде мысалы анау Атыраудан Ертіске дейінгі жерде әрбір өзеннің, әрбір таудың, әрбір тастың сол жердегі легенданың, әңгіменің, сол жердегі бала туғандағы айтатын өлең, қайтыс болғандағы айтатын өлең, үйленгендегі айтатын өлең жырдың сарыны мен сөздерінің барлығын жер суымызды жаздырып, мың том қылып қалдырсақ, қазақ деген халық еш уақытта жер жұмыр жер тұрған кезде тарихтан да мәдениеттен де өшпейді. Осыны бастауымыз керек. Қазақ тарихында қазақ ұялатын ештеңе жоқ. Біз бірде бір соғыс өртін бастаған халық емеспіз дүниеде. Біз бірде бір елдің жерін жаулап, даламызға қосып алатын деген үмітті болған ел емеспіз. Қайта осы мәселеде қапы қалып қатқан тұстарымыз да бар. Тұңғыш президенттің сонау 1997 жылы зиялы қауым өкілдері алдында айтылған ұсыныстары мәдени мұра, рухани жаңғыру сынды кешенді бағдарламаларда көрініс тауып, халқымыздың өткенін жан-жақты зерттеуге тың серпін берілді. Мемлекет тарихында айрықша орны бар маңызды оқиға елордамыздың Алатаудың бөктерінен Сарыарқаның төріне көшірілуі. Еркесілдің жағасында орналасқан астанамыз ширек ғасырға жуық уақыттың ішінде жаһандық дәрежедегі мәселелер бойынша түрлі деңгейдегі жиындар мен басқосулар ұйымдастырылатын сәні мен салтанаты жарасқан көрікті шаһарға айналып үлгерді. Халқының бақытын әрдайым өз бақытындай көрген елбасы ел ішіндегі тұрақтылықты сақтауды ойлап қана қоймай, дүние жүзінің әр аймағында орын алған қақтығыстарды бейбіт түрде шешудің тиімді жолдарын қарастыруға зор үлес қосты. Осы арқылы тұңғыш президент Қазақстанды тыныштық пен татулықты зор құндылық деп бағалайтын мемлекет ретінде танытып, республикамыздың халықаралық аренадағы абыройының артып, ықпалының күшеюіне еңбек сіңірді. Еліміздің кейінгі жылдары Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының төрағасы, Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болуы соның айқын көрінісі. Нұрсұлтан Назарбаев күрделі мәселелерді келіссөздер мен халықаралық кездесулер арқылы шешуге деген ұмтылысын анық көрсетті. Ол өте ақылды көреген тұлға. Өзге саясаткерлердің көпшілігінен айырмашылығы да сол. Меніңше Нұрсұлтан Назарбаев Еуропаға жақын болуға барын салып келеді. Еуроодақ пен Қазақстан арасында әріптестік пен серіктестік жайлы келісім бар. Бұл бағыттағы жұмыстарды жалғастыра беруіміз керек деп ойлаймын. Генерал де Голль мен Назарбаев идеяларының ұқсас тұстары да көп болу ықтимал. Оның атқарған істері өте үлкен мәнге ие. Өйткені Нұрсұлтан Назарбаевқа дейін Орта Азия жайлы тек тарихи деректерден білетін едік.
Нурсултан Назарбаев пайда болған мәселелердің түйінін тарқатудың тиімді жолдарын ұсынып келеді. Ол халықаралық саяси ахуалға бейімделе отырып, дұрыс таңдау жасап, өз елінің қауіпсіздігі мен демократиясын қорғауға қабілетті. Тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің бүгінгі деңгейге жетуі, әлем елдерімен тең құқылы, иық тірескен зайырлы мемлекет болып қалыптасуы, оның тұңғыш президентінің ерен еңбегі екені жаһанға мәлім. Баршаңызды осы мәртебелі мерекемен құттықтаймыз. Береке бірлік, ашық аспан, бейбіт өмір тілейміз.